Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздерге тура осы видеодағыдай жұмсақ әрі өте нәзік, дәмді болып шығатын творогтан булочка жасап көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қарап өтіңіз. Ең алдымен творогымызды ыдысқа саламыз. Мендегі домашний. Мен сол күйінде салдым. Сіздер блендермен езіп алсаңыздар да, сүзгіден өткізіп алсаңыздар да болады. Сол кезде қамырыңызда кейін түйіршіктер болмайды. Одан кейін жұмыртқамызды, қантымызды, дәміне қарай кішкене тұз, ванилин және сұйық майымызды салып, жақсылап араластырамыз. Барлығын араластырғаннан кейін, яғни осылай біркелкі болып шығу керек. Мен ас содасын салдым. Сіздер де өздеріңіздің қалауларыңызға қарай салмасаңыздар да болады. Кейін разрыхителімізді ұнымызға қосып, араластырып, ұнды бірнеше бөлікке бөліп, осылай еліктен өткізіп саламыз. Басында осылай қасықтың көмегімен араластырамыз. Кейін қоюланғаннан кейін қолымызбен жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Барлық қосылған заттардың мөлшерін описаниеде жазып қалдыратын боламын. Сол жерден қарасаңыздар болады. Қамырымыз дайын болды. Міне осындай жұмсақ қамыр шықты. Енді ұнымызды сүйіп, екіге бөліп алдым мен қамырымызды. Бір бөлігін жақсылап еліп алып қойдым. Екінші бөлігіне жақсылап басында елеп, кейін бірнеше бөлікке бөлетін боламыз. Осылай сопақша қылып жасап алдым. Кейін менде бұл жарты тестінің өзінен 8 булочка шықты. Осылай дөңгелек жасап, оқтаумен жазып аламыз. Кейін ортасына қалауыңызға қарай қант себулеріңізге болады. Қант теуіп, шетінен бастап ораймыз. Осылай видеода көрсетілгендей етіп жасасаңыздар болады. Енді бір шетінен бастап ішке қарай орап, шеттерін жақсылап бекітетін боламыз. Міне біздің барлық булочкаларымыз дайын болды. Пісіретін формамызға осылай пергамент қағазын төсеп, булочкаларымызды орналастырамыз. Арасын осылай кішкене ашсаңыздар болады. Кейін піскенде ол онсызда үлкейеді. Сол кезде жабысып қалмау керек. Енді бетін жұмыртқа жағамыз. Және қызып тұрған пешіміз міндетті түрде қызып тұру қажет. 180 градусқа 25-30 минутта піседі. Міне біздің булочкаларымыз дайын болды. Өте керемет, қып-қызыл болып, керемет болып пісіп шықты. Енді дайын болған булочкаларымыздың үстіне қант ұнтағын себеміз. Бұл рецептпен сізде жасап көріңіз, өте керемет болып шығады, бір жасағаннан керемет болып шығады. Менің каналыма әлі де тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп лайк басып кетуді ұмытпаңыз. Видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін көп рахмет. Сізде жасап, менімен бөлісуді ұмытпаңыз.